сыр еліне сапары барысында мемлекет басшысы қызылорда қазған автожолының құрылыс барысымен де танысты аталған жолдың 216-шы шақырымы аймаққа тиесілі қазіргі таңда оның 104 шақырымы төселген сонымен қатар батыс еуропа батыс қытай халықаралық дәлізінің қызылорда қаласынан ақтөбе облысының шекарасына дейінгі аралығын яғни 566-шы алпыс алтыншы шақырымды санаттағы төрт жолақты жолға ауыстыру жоспарланып отыр Келесі жылы жобалық сметалық құжаттамаларын әзірлеу басталат. мемлекет басшысы жұмысты тезірек бастауға қажеттігін айтты премьер министрдің бірінші орынбасары роман склярға мәселені бақылауға алу жөнінде тапсырма берді